армысыздар достар бүгін сіздерге IELTS-тың Writing бөлімі яғни жазу бөлімі бойынша жұмыстарды бастайтындығымызды хабардар етем. соның ішінде біз білетіндей тың Writing бөлімі екі бөлімнен тұрады Writing First Part, Second Part болып бөлінеді соның ішіндегі First Part, яғни Task One бөлімін қарастырамыз мұқият тыңдап кеттік Task Overview. All right? so what determines your writing score and four types of tasks біз осы нәрселерді бүгін түсіндіремін сіздерге ә, жалпы сіздің бағаңызды не нәрсе құрайды яғни ә, сізге ә, сізді қалай бағалайды одан кейін ә, тақырыптардың яғни ә, тапсырмалардың төрт түрлі форматы болатындығы туралы түсіндіріп беретін боламын кеттік IELTS Academic Writing бізде Task 1, таск 2 болып екі бөлімге бөлінеді writing бөлімі IELTS-та соның ішінде бірінші бөлімі Academic report яғни академиялық ә, бір репорт жасайсыз яғни бір ә, сурет беріледі немесе белгілі бір график беріледі соларға қарап соны баяндап беруіңіз керексіз екінші бөлім бар бұл эссе яғни эссе жазасыз яғни бұл эссе туралы біз бөлек әңгіме қозғаймыз бүгін тек қана таск 1 туралы соның ішінде жалпы райтинг бөліміне берілетін бізде бір сағат уақыт бар 60 минут сол 60 минуттың 20 минутын task 1-ға арнауыңыз керексіз, 40 минутын да task 2-ға арнауыңыз керек. Әрине, 20 минуттан көп жазсаңыз ешкім сізге жоқ демейді, өйткені жалпы алғанда 1 сағатта сіз 2 эссені жазып біту керексіз. Енді ө, орташа статистика бойынша 20 минуттан аспауға тырысу керек. Ұзақтығына келетін болсақ, онда 150 сөзден аспайтын эссе болу керек. Сіздің task 1-ыңыз минимум 150 сөз болу керек. 200 сөздің шамасында, яғни одан көп емес болған абзал. А, Task 2 бізде 250 сөз минимум болу керек. Тім көп жазуға да болмайды, бірақ 250-300 сөздің аржақ бер жауап болған абзал. А, егерде сіздің writing бөліміңізге жалпы қарайтын болсақ, мысалы, біз білеміз, ә, 4 бөлімнен тұрады IELTS. Listening, reading, writing және speaking бөлімі дейік, Әр бөлімге 0-9-ға дейін аралықта бал береді соның ішіндегі райтинг бөліміне де мысалы нөл мен тоғыздың арасында балл беретін болса сол райтинг бөлімінің өзі екі кусоктан тұрады екі бөлімнен тұрады соның ішіндегі бірінші бөліміне берілетін балл үштен бір бөлігін құраса жалпы балдың екінші бөліміне үштен екі бөлігін құрайды енді бұлардың әрқайсысына тәск аnға бөлек бөлек балл беріледі тәск цуға бөлек бөлек балл беріледі мысалы сіздің тaск жалпы балы алты жарым балл болатын болса сіздің тәск балы жеті балл болатын болса орта балы, яғни yani, общий ieltsқа қанша ielts қанша балл беру керек болса оның санау есебі математикасы былай жүреді мысалы task сіз алты жарым балл жинасаңыз тas сіз жеті балл жинасаңыз онда алты жарымды үштен бірге көбейтеді жетіні үштен екіге көбейтеді орта балл алты бүтін оннан сегіз бұны дөңгелектеген кезде жеті баллға тең болады сонда сіз райтинг бөлімінен жеті балл жинаған болып саналасыз кеттік сіздің балдарыңызды есептеу жүйесі неден тұрады қандай бөлімдерге қарап сізді бағалайды осыны түсініп алайық біріншісі «Task Achievement» деген бөлім бұл өте маңызды достар бұл жерде сіз сізге қойылған сұраққа нақты жауап беру керексіз кез келген тапсырма жаңағы уанда берілетін кезде қалай беріледі мысалы эссеңіз беріледі дейік бір график беріледі да сол графикке қарап сіз академик репорт жаздыңыз сол репортыңыздың ішінде жаңағы сізге берілген тапсырмадағы сұраққа жауап бар ма жоқ па осыны тексереді яғни say fully meets requirements of the task дейді яғни тапсырманың сұрағына толық жауап берілді ма жоқ па бүкіл талаптарына сәйкес келді ме жоқ па осыған қарайды екінші нәрсе Coherence and cohesion деген бөлімнен тұрады бұл coherence, cohesion деген сөздер бұрын соңды естімеген болсаңыздар жақсылап түсініп алыңыздар Coherent, эссей бізде coherent болып саналады егерде logically organized essay structure, яғни логикалық бір байланысы болса эссенің ішінде осы coherent эссей болып саналады Cohesion деген сөз бұл әр бөлімі әссенің, мысалы бізде introduction бөлімі бар overview деген бар body one, body two бөлімдер болса солардың бәрі бір біріменен linking words, яғни байланыстырушы сөздер арқылы толыққанды байланысқан ба жоқ па осыған да назар аударлады бұны coherence and cohesion дейді яғни әр бөлім бір бірімен тұтас байланысты жасалған ба жасалмаған ба осы мәселе үшінші бөлім бізде лексикал resource, яғни сіздің сөздік қорыңыз wide range of vocabulary and accuracy in usage осы сөздік қорыңыздың кеңдігін сапалы түрде көрсетесіз ол бір екінші ол сөздердің дұрыс қолданылуын қамтамасыз етуіңіз керексіз төртінші бөлім бар бізде grammatical range and accuracy, яғни грамматикалық тұрғыдан сізде қате болмау керек болса да анау үлкен қате болмағаны абзал осы төрт нәрсе талап бойынша төрт критерия бойынша сізді бағалайды әр критерияға бөлек бөлек бал беріледі соның әр балы сіздің жалпы рейтинг бірден жинайтын балыңыздың 25 бес құрайды қазір бұны түсінесіз графикте мысалы ә, жаңа айтқандай таск аchieveмент сізге сіз мысалы эссеңізді оқып шыққан адам тексеріп жатқан адам ха бұл кісі сұраққа жауап бере алды бұл кісіге мен жеті баллға дейін берейін жеті баллға жарамды дәрежеде бұл кісі ә, сұраққа жауап бере алған екен кейбір жерлерінде ә, нақты бір жауап көре алмадым бірақ жалпы жеті балл беремін деп тас кке жеті қояды Coherence and cohesion бір бірімен байланыстырылу жүйесіне қарайды окей okay, 100% емес бірақ жетпіс сексен процент нормально жазылды деп сізге жеті балл беруі мүмкін Lexical resource – сөздік қорыңыз қатты күшті екен деп сізге алты балл беруі мүмкін Grammatical range бойынша грамматикалық қателерден бір бір екі қате жіберіп қойған болсаңыз онда сізге жеті балл берді дейік та мысалы орташа есеппен жаңа айтқандай, бұлардың әр талаптың қайсысы, мысалы 25%-ын құраса вообще. сонда мыналардың барлығын бір біріне қосып арифметикалық ортасын шығарады төртке бөлген кезде жалпы 6.75 балл шығады дөңгелек деген кезде бұл 7 баллға тең сонда сіз әр жаңағыдай талаптар бойынша осынша балл жинаған болсаңыз жеті ал соңында аласыз бұның барлығын мен не үшін түсіндіріп жатырмын достар жалпы райтинг task жазып жатқан уақытта сіз сізден не нәрсе талап етілетіндігін біле отырып сол талаптарына сәйкес жазып шығатын болсаңыз балыңыз жоғары болады егер бұл талаптардың ешқайсысына назар аудармай қалай болса солай ойымды жазсам болды түсіндірсем болды деп сізден не сұрайтынын білмей жаза беретін болсаңыз онда сіздің балл жинау ә, мүмкіндігіңіз төмен болады яғни ойынның ережесі деп түсінсеңіз болады осыны түсіндіңіз ғой бұл өте маңызды бөлім әр әрқайсысына жеке жеке тоқталу керек яғни сіз эссеңізді жазып жатқанда міндетті түрде мен сұрағына дұрыс жауап бердім бе жоқ па осы эссенің соңында деп өзіңізге сұрақ қоясыз менің сөйлемдерім өзара жақсы байланысқан ба жоқ па деп өзіңіз осыған сұрақ қоясыз сөздік қорым қаншалықты күшті болды болмады осыған қарап сөйлемдеріңізді жазасыз және грамматикалық бөлімге қатты назар аударасыз міндетті түрде өзіңіз білетін грамматикалық құрылымдар бойынша сөйлемдер құрастыруыңыз керексіз өзіңіз білмейтін сөздерді қолданып олардың қолданысын дұрыс меңгермеген деңгейде болатын болсаңыз өйтіп оларды эссенің ішіне қосудың мүлдем қажеті жоқ ол өзіңізге өзіңіз зиян жасайсыз деген сөз жақсы ғой енді types of tasks, тапсырмалардың қандай түрлері болуы мүмкін сізге пай чарт берілуі мүмкін мынау пирог сияқты чарт чарт деген бізде граф, график қой сондай графиктер берілуі мүмкін немесе бар чарт дейді не үшін бар деп айтады мынандай сызық сызық плиткалар сияқты чоколад бар дейді ғой мысалы шоколадные плитки деп айтады иә сол сияқты осындай графиктер берілуі мүмкін лайн граф берілуі мүмкін мынандай линиялармен сызылған графиктер берілуі мүмкін тейбл берілуі мүмкін таблица болуы мүмкін сізде флоу чарт болуы мүмкін мынандай бір нәрседен екінші нәрсе одан кейін үшінші нәрсе төртінші нәрсе бұл бір нәрсенің диаграммасы деп те де айтады Ә, немесе инструкциясы деп те де айтады бұндайларды көреміз алдағы уақытта мәп дейді белгілі бір карталар берілуі мүмкін мысалы 1980 мың болған 90 жылы мынандай болған 2000 мыңыншы жылы болған деген сияқты үш түрлі картаны беру мүмкін Солар бір бірімен салыстыра отырып жаза алуыңыз керексіз окей okay? енді uh, four types of tasks. жалпы мынау графиктердің саны көп болғанымен бұларды жүйелі түрде қарайтын болсақ бұны төрт үлкен бөлімге бөлуге болады достар біріншісі diagrams, диаграммалар екіншісі maps, үшіншісі charts maybe tables with dates uh, charts and tables without dates яғни uh, белгілі бір жылдардың айтылуымен жылдардың ақпараттары берілуіменен берілетін таблицалар болуы мүмкін жылдар мүлдем болмауы мүмкін осыған байланысты біз графиктерді бөлеміз достар кеттік diagram деген ол қандай болады мысалы мынау сияқты инструкция берілуі мүмкін мына жерде жандай, а, су арқылы қалай электр энергиясы өндіріледі осы нәрсені көрсетуі мүмкін иә қараңызшы қалай жасалынғандығын көрсетеді и сізге сұрақ беріледі the diagram shows how geothermal energy is used to produce electricity summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant мынау сізге сұрақ достар осы сұраққа сәйкес жауап жазалсаңыз, онда task achievement деген нәрсеге сәйкес келесіз түсіндіңіз ғой сол сіз мына сұраққа жауап беруді дұрыс қолға алуыңыз керексіз summarize дей сізге қорытындыла де ма окей қорытындылауыңыз керексіз окей осындай сізге бір диаграммалар беріледі мысалы бір нәрсенің жасалу жолын көрсет заводтағы бір структура беріліп қоюы мүмкін сізге мысалы телефон қалай жасалынады бірінші этапта мынау екінші этапта мынау үшінші этапта мынау деген сияқты и сол этаптардың барлығын қамтуыңыз керек эссеннің ішінде көрдіңіз ба describe each stage of the process көрдіңіз ба әр бөлімін бөлек бөлек қарастырасыз necessary vocabulary is already provided мына жерде vocabulary деген керекті терминдерді мысалы дейік the injection well Well деген бізде құдық иә инъекция жасайтын құдығымыз берілген одан кейін zone, зон и hot rocks ыстық жаңағыдай тастар дейді да геотермиялық зона Hot water pump up condenser condenser деген сөз бар мысалы turbine, generator деген сөздердің барлығы сізде уже беріліп тұр осыларды эссенің ішінде қолдансаңыз болады you have to strictly follow the instructions given on the diagram мынау диаграмманың ішінде берілген инструкциялар рет ретімен беріліп тұр ма сол ретіне сәйкес жазуыңыз керексіз бұл реттен ауытқып кетуге болмайды онда сіз неңізді эссеңіздің балын төмен алып қалуыңыз мүмкін екінші түрі бар мәпс иә карталар көрдіңіз ба қараңызшы бір мың тоғыз жазылған екі ә, қазіргі уақытта ол жердің территориясының картасы осылай көрініп тұрады 2025 жылы мынандай жоспар бар айырмашылықтарын қараңыз кар парк playground иә паркингпенен ойнайтын жер ә, бөлек бөлінген екен 80 жылы <coughs> ал қарасаңыз қазір болса бұл car паркинг үлкен қылқылып жасалған балалардың ойнайтын жерін алып тастаған екен school building мектептің қабырғасы мектептің ғимараты мына жерге филд дейді мынаның барлығы сексенінші жылы үлкен спорт алаңы болатын болса қазір спорт алаңы кішірейіп оған мектептің екінші ғимаратын және ойнайтын жерді жасап қойған екен осындай өзгерістердің барлығын сіз эссенің ішінде баяндап айта алуыңыз керексіз жақсы <coughs> ғой always check the dates on each map иә даталардың бәрін қарауыңыз керексіз you may have hree maps. иә кей жағдайда екі ақ карта беру мүмкін кей жағдайда үш карта беру мүмкін қараңызшы өткен шақ осы шақ келер шақты көрсетіп тұр да значит сізге үш түрлі карта берді ма үшеуін үш түрлі body part дейді ғой жаңағы эссенің ішіндегі body бөлімі яғни негізгі бөлімдеріне енгізуіңіз керексіз <coughs> Charts and tables with dates яғни yani, белгілі бір даталармен белгілі бір жылдарменен берілетін таблицалар болады summarize the information by selecting and reporting the main features дейді and make comparisons where relevant write at least 150 words compare two different years бұл жерде екі түрлі жыл беріледі сол жердегі жердегі ақпараттарды бір бірімен салыстырасыз салыстырғанда да ә, сан санмен санды бір бірімен сәйкестендіріп мысалы мына жерде үш процент мына жерде үш процент мына жерде процент мына жерде процент болған екен он бесте он болған екен деп ә, сандарды бір бірлерімен байланыстырудың олар туралы ақпарат берудің қажеті жоқ та оның барлығы сізге көрініп тұр бұл і эсселерді жазудағы негізгі идея белгілі бір трендтарды көрсету яғни қандай да бір өзгерісті нақты көзге көрінетін өзгерістерді көрсете білу бұлар бойынша мен бөлек тағы да сабақ жүргіземін сіздерге сол кезде толыққанды түсіндіремін жалпы эссе жазу кезінде ұсталынатын методика бойынша жұмыс жасаймыз алдағы уақытта Two different body parts мына жерде екі түрлі жыл бір бірімен салыстырғандықтан әрине екі түрлі body part болады біздің эссемізда окей Charts and tables with dates тағы yeah? да даталар көрсетілген басқа да түрлер болуы мүмкін біріншіміз мынау pie chart болатын болса екінші түрі мына жерде бар chart болып аталады көрдіңіз бе? андай үлкен үлкен нелер фигуркалар тұратын осындай ә, нелер графиктар бұл жерде бұл горизонтальный яғни көлденең жасалған форматта да берілуі мүмкін көрдіңіз бе? 10 жыл 50-шы жыл 70-шы жыл 90-шы жыл деген сияқты одан кейін вертикалды түрде жасалуы мүмкін yeah? керісінше бұлай вертикалды түрде тікесінен жасалған былайынан көлденеңнен жасалынған графиктер болуы мүмкін осындай форматтарға назар аударасыз және бұл түрлі бұндай түрлі графиктерде ескеретін нәрсе мынау таймлайн дейді уақытқа қараймыз және адамдардың саны санына қараймыз яғни amount of People адамдардың саны және жылдарына қараймыз сосын fields of employment дейді бұл жерде agriculture energy, construction, manufacturing services. мыналардың барлығы fields of employment, яғни жұмыс істейтін адамдардың салалары деген сөз осы ақпараттарға нақты мән беруіңіз керексіз тағы да графиктердің түрлері мынандай линия болып келуі мүмкін осыларды да ескеруіміз керек линия болып келетін болса тура сонда жылдар одан кейін әртүрлі салалар ә, солардың линиялары ретінде көрсетіледі осыларды дұрыс оқи алатын деңгейде болуыңыз керексіз окей okay? кейбір ә, жағдайда сізге мынандай таблицалар берілуі мүмкін ә, сол таблицаларға назар аударсаңыз бұл жерден де нақты түсіне аласыз жылдар беріледі жылдарға қатысты белгілі бір салалар беріледі салаларға қатысты әртүрлі ақпараттар беріледі осы ақпараттарға қарап сіз күрт өзгерістер байқаған болсаңыз соларды баяндайсыз қай жерде өте жоғары қай жерде тым төмен деңгейге түсіп кеткен соларға назар аударасыз мысалы қараңызшы manufacturing дейді да оныншы жылы бесте үш миллион болған бес бес одан елуінші жылы сегіз миллионға дейін көтерілген екен да одан кейін біртіндеп азая түскен 2010 мың оныншы жылы төрт ақ миллион бар яғни бұл жерде біз графиктің бүйтіп өсіп барып былай төмендегендігін байқаймыз осындай флактуэйшн деп айтады бұндай графиктердің өзгерісін бұл туралы мен тағы да алдағы уақытта сабақтарда түсіндіретін боламын осындай трендтерді дұрыс ажырата біліп графикті оқи алсаңыз онда қатты көп қиналмайсыз одан кейін charts and tables, мынандай форматтарда болады жалпы алған кезде Bar бар чарт иә лайн ретінде беріледі екен charts and tables without dates ешқандай даталар болмайтын таблицалар болуы мүмкін ол даталар болмайтын таблицаларда мысалы қараңыз дата жоқ иә Water Resources, иә жалпы судың қоры дейді да мұхиттар менен жаңағыдай тұщы сулардың несі пропорциясы көрсетілген және осында осындай мысалы Fresh Water Supply, иә тұщы судың несі қоры қай жақта екендігін көрсетеді Charts Without Dates, мысалы қарасаңыз мына жерде даталар емес мемлекеттер континенттердің аттары тұр сосын мына жерде белгілі бір цифрлар берілген осыларға қарауыңыз керексіз өйстіп Ә, түсіне алуымыз керек та графиктерді ешқандай дата жоқ мына жерде байқасаңыз no dates at all. иә yeah? жалпы алған кезде осы бізде ә, графиктердің жалпы эсселердің түрлері осындай форматтарға бөлінеді Diagrams, maps maps, with table, charts with tables with dates charts and tables without dates бүгінгі сабағымыз introductory яғни таныстыру қандай форматтағы біздің эсселеріміз болады алдағы уақытта сіздерге уже әртүрлі бөлімдер бойынша белгілі бір түсіндірмелер беретін боламын жалпы осылай оқи береміз назарларыңызға рахмет сау сәлеметті болыңыздар